Биржаның негізгі мақсаты шағын және орта бизнеске қазақстандық және халықаралық ірі компаниялармен байланыста болатын тиімді алан құру. Қосалқы келісім шарт биржасы болашақ серіктесі іздеуге, әрі тапсырыс берушілер алдында жергілікті өндірушінің мүмкіндігін паш етуге жол ашады. Бұл жұмыс Дүниежүзілік банкінің бөлген 7 миллион доллар қаражатына жүзеге аспақ. Осы қаржыға тасымалдаушылар қызметі дамытылады. Сейчас у нас в этом году начат один такой существенный проект. Осы жылы біз Дүниежүзілік банктың қолдауымен тасымалдаушылар қызметін дамыту жобасын бастадық. Оған осы банк 7 миллион доллар бөлді. Ірі компаниялардың арасынан 100 тасымалдаушы таңдап алынады. Қосалқы мердігерлер қажетті бөлшектер бұйымдар дайындап тасымалдайды. Ал ірі компаниялар өз кезегінде шағын және орта бизнес кәсіпорындарымен өз өндірісінің бір бөлігімен бөлісе алады. Осы механизм арқылы импорттау мәселесін де шешуге болады. Бұл жұмыстың бәрін арнайы электронды портал арқылы жүзеге асыра алады. Сондай-ақ Қазақстандық индустрия және экспорт орталығы халықаралық сертификаттардың шығынын өтейді. Олардың құны 100 мың долларға дейін жетіп жығылады. Осы соманың 70% компанияларға қайтарылады. Порядка 70%. Сертификацияның 70% қайтарып береміз. Өте қымбат. Құны әртүрлі 60 мың доллардан бастап 100 мың долларға дейін барады. Соның 70% өтеп береміз. Елордада өткен қосалқы келісім шарттар биржасында еліміздің ірі компаниялары жергілікті өндірушілермен келісім шартқа қол қойды. Мысалы, Қазминерал компаниясы қосалқы мердігерлермен 16 миллиард теңгенің келісім шартына қол жеткізді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.